Табиғаттың тылсымына үңіле білген адам тамаша бір күйге бөленеді. Оның ішінде құстардың әлемі тіптен ерекше. Тегеуріні мықты бүркіт секілді құстар қазақ даласының мәні де, сәні де болған. Ассаламу алейкум ардақты ағайын. Бұл арнайы хабарымыз қазақтың шоқтығы биік, ұлттық өнері бүркітшілік жайында болмақ. Бүркітшілік. Түз тағысы бүркітті қолға үйретіп, онымен аң аулайтын саятшылықтың бір түрі. Бағзы замандарда бұл тіршіліктің бір көзі ретінде айналысатын кәсіп болған. Әсіресе көшпелі халықтар мұның сырын жақсы меңгерген, ал уақыт өте келе әлемдегі басқа халықтар осынау бекзат өнерге тамсанып, құс асырап, қолға үйретудің әдіс-тәсілдерін меңгеріп алған көрінеді. Бүркітшілік өнерді құсбегілік деп те атайды. Қазақта атбегі аттың тұяғына қарайды, құсбегі құстың қияғына қарайды деген сөз бар. Саятшылықты серік еткен бабаларымыз ат баптап, құс үйретіп, тазы жүгіртуді үлкен құндылық санаған. Сондықтан болса керек қанға сіңген қасиет жоғалмай, атадан балаға жалғасын тауып, өзінше бір сүрлеуін салып келеді. Бүркітшілікпен ден қойып айланысқаным 95 жылдардан бастап айланыстым. Бүркіт ұстап, баттап салу бастағаным 16-17 жыл болды. Содан бері бүркітпен айланысып келе жатырмыз. Үйде балаларыммен бәріміз сол құспен айланысып, саятшылықпен. Тазы бағам, ат жүгіртеміз, сол бүркіт саламыз, ата бабадан қалған өнер, көкпар тартамыз. Құсбегілік өнерге қазақ даласында 20-шы ғасырдың 87-ші жылдарынан бастап көңіл бөліне бастаған. Оған дейін атадан балаға тек мирас болып жалғасып отырған. Кейіннен Жағда Бабалықұлы, Бағдат Мүптекеқызы сынды этнограф ғалымдар бастап, Алматы облысында республикамызда тұңғыш рет Жалайыр Шора атындағы құсбегілер мектебінің негізін қалаған. Біз осындай үлкен тарихқа иеміз. Құсбегілер тарихы дейтін өте ұзақ. Аңшылар тарихы дейтін өте ұзақ. Біз егер мынаны дұрыстап құралсақ осы ауылда, осы сөгет дейтін жерде осының шаңырағы көтерілсе, бүтін тарихымызға айғайлап шықса, біздің құрған шаңырағымыз өзінің күшіменен, өзінің біліміменен, талантыменен халыққа танылса, біз бірінші дәстүрді қайтадан қалпына келтіруге мүмкіндік табайық. Алайда алға жетелейтін, бұл саланы түсінетін қолдаушысы болмағандықтан, 1-2 жылдан соң құсбегілер ұйымының жұмысы тоқтап қалады. Тек араға 10 жыл салып, 1997 жылы осы өңірде, яғни Алматы облысының Еңбекші Қазақ ауданына қарасты Нұра ауылында Райымбек ауданының құсбегілері бірігіп, әйгілі Шора құсбегі мектебін құсбегілер орталығы ретінде қайта жаңғыртты. Міне, құрандың түркі танышылық басып барады. Міне, міне, 5 бар. Содан бастап Алматы облысы Еңбекші Қазақ ауданы Сөгеті өңірінде Илан тауының бөктерінен бүркітшілер жарысын өткізіп тұру үшін 2000 гектар жер берілген. Құсбегілер орталығының мұрындық болуымен 1998 жылдан бастап әр жыл сайын Сонар халықаралық бүркітшілер фестивалі осы арада өткізіліп келеді. Республикалық турниріміз, бұл жылдағы турнир Сонар 2017 деп аталады. Бұл дәстүрлі турнир. Неге дәстүрлі деп айтатынбыз? Өйткені бұл Алматы облысынан негізгі осы Қазақстанға бүркітшіліктің тарауының бір осы жердегі іргетасы құрылған жер деп айтуға болады. Осы мына Жалайыр Шора мектебінің құрылған жері, қазір тұрған жеріміз осы тау сөйлеп. Ұлттық спорттың бұл түріне мемлекет тарапынан қолдау көрсету, бабадан қалған дәстүрлі өнердің одан сайын дами түсуіне барынша ықпал жасайды. Бүгінде осы салада жүргізіліп жатқан айтулы шаралар болашақта үлкен жемісін берері сөзсіз. Ұлттық спорт түрлері қауымдастығы, оның құрметті президенті Қайрат Сатыбалдыұлы мырза және де ұлттық спорт түрлері қауымдастығының президенті қазіргі мәжіліс депутаты Бекболат Тілеухан мырза, осы кісілердің тікелей бастамасымен 98 жылы ұлттық спорт түрлері қауымдастығы құрылған болады. Уақыт кетіп жатыр. Ол 2004 жылы
қайтадан тіркеуден өткен болатын. Міне қазіргі күнде осы ұлттық өнерімізді, ұлттық дәстүрімізді, осы ұлттық спортымызды бір спорт деңгейіне айналдырып, мына спорт агенттігінен, мына халықаралық олимпиада комитетінен тіркеуден өтіп, арнайы спорт ретінде бекітіп отырмыз. Бүгінде Көкшетау, Қарағанды, Атырау қалаларында, Жамбыл облысы және Алматы облысының Еңбекшіқазақ ауданында құс белгілерді дайындайтын спорт мектептері бар. Бекболат Қанайұлы басқаратын еліміздің ұлттық спорт түрлері қауымдастығының саят бөлімінде Қыран Федерациясы жұмыс істейді. Спорт және туризм академиясына арнайы мамандар дайындауға болады. Басқа облыстарда спорт мектептерінде бөлімдер ашылуға болады. Осында осында септіктерін тегізіп отыр. Сондықтан енді бұл бүркішілерімізге спорттық атақтар да бере аламыз. Жарыстар да ұйымдастыра аламыз деген сияқты. Септігін тегізеді. Біз ең алғаш осы мектеп ашқан сонау жылдары, осыдан 30 жыл бұрын бүкіл республика бойынша 17 ақ бүркітшіні әзір жинағанбыз. Қазір енді мынау Қансонар қоғамдық ұйымы, қауымдастық, мынау Оралбай Әбдікәрімов ағамыздың бастаған сол кісілер мынау қазақтың ұлттық дүниесіне ерекше көңіл бөліп жатыр. Соның арқасы мынау бұрын істі болып біз мынау қызыл кітапқа енген деп бүркітке көп кедергілер жасап жүрген нәрсенің бәрі кедергі жойылып қазір енді мына 100-ге тарта бүркітшілерге қазір осы құжат жасалынды. Мына үш тілде құстың құжаты бұныменен мына шетелге де шыға береді. Сосын мына ветеринарлық кітапшасы барлығы бір бүркітшінің қолында. Құс белгілігі спортты дамытудағы басты мақсаттардың бірі жастарды ұлттық өнерге баулу. Ел болашағы жас ұрпақтың қолында екені белгілі. Атадан қалған осынау дәстүрлі құндылықтар ұрпақ санасына темір қазықтай бекісе, ел мерейі одан сайын арта түседі. Қай жарыста болсын, қазір мысалы осы әсіресе мына 13 жастан осы 25-30-ға дейінгі жастардың қазіргі үлестік салмағы өте үлкен. Бұл өте қуанышты жағдай. Өткен біздің көк туымызда тұрған мына Қыранның мерейін көтеретін, Қазақтың мерейін көтеретін сол біздің болашағымыз, ұрпағымыз. Өткені қазір мына облыстардың барлығында дерлік мектептер ашылды. Мына ұлттық спорт мектебінің қасынан осы саят бөлімі ашылып, қазір осы бүркітшілікке қазір үйретіп жатыр. 2005 жылдан бастап бүркітшілікті дамыту бағытында Нұрлан Өнербаев мырза басқаратын Қыран Республикалық Федерациясы жұмыс істеп келеді. Соның аясында Сонар, Қансонар сынды үлкен-үлкен фестивальдар өткізілуде. Сондай-ақ федерация бүркітшілерге жан-жақты қамқорлық жасап, құс белгілікке бейімді жеткіншектерді өз бюджетінен арнайы оқу орындарынан білім алуына мүмкіндік жасаған. Қыран Федерациясының атынан қазір 86 бүркітшіге осы құжат дайындады. Жалпы республика бойынша 100-ге тарта бүркітші бар десек, ал енді соның жаңағы 80-ден аса бүркіттің барлығына біз жауап береміз. Қыран Федерациясы 2005 жылы құрылған. Бүркітшілік жайлы әңгіме қозғалғанда Еңбекшіқазақ ауданының Нұра ауылындағы жеті қазына бүркітшілер мұражайын айналып өтіп кету мүмкін емес. Себебі атадан балаға мирас болған алтын жауһарлар осында сақталған. Мұнда аты айтып тұрғандай жеті қазына мүшелері толығымен қамтылған. Құмай тазы да қыран бүркіт те бар. Осындай ата дәстүрді сақтап мұражай жасап отырған жеті қазына мүшелерінің өзіндік мақсаттары да жоқ емес. Жанымыз, қанымыз қалап тұрғаннан кейін осы өнерді бүкіл отбасымызбен жаңағыдай жеті қазынаның мүшелерімен ауырлығына қарамай осы жұмысты алып келе жатырмыз. Аллаға шүкір, бұл музейді ашқандағы ең бірінші мақсатымыз мына өшіп баратқан өнерімізді артымыздағы ұрпақтарымызға, ұрпақтарымыздан бөлек ұмыта бастаған қандастарымызға, бауырластарымызға осы өнерді насихаттау үшін осы жеті қазына деп мұражайымызды аштық. Алғашында саятшы, одан кейін 2003 жылдан бастап жеті қазына аталып келе жатқан мұражай Орта Азиядағы жалғыз этнографиялық орталық екен. Қазақ жерінің табиғатын тамашалауға келген шетелдіктер жеті қазынаға арнайы ат басын бұрып, мұражай көрмесімен аңшы құстарды, саятшылық кезінде түсірілген фотоальбомдарды көріп, көз айым болады екен. Бұл мұражайымыз ашылғалы бері қаншама ұрпақ тәлім тәрбие алып жатыр, қаншама шетелден келген қонақтарымыз осы қазақтың төл өнеріне таң қалып, таңдайын қағып қайтып жатыр. Осы босағаға келген әрбір қонағымыз қазақ деп соққан мынау жас өрендеріміздің өнеріне басын иіп қуанышпен қайтып жатыр. Жеті қазынаның қызметкерлері еліміздің дәстүрі мен ұлттық өнерін насихаттауда орасан зор міндеттерді арқалап келеді. Қазақ жұртын шетелге таныстыруда әрқашан көш басында жүреді. Бүгінге дейін көптеген елде болып, мәртебелі мейманы да болып қайтқан. Біз енді осы өнерді бастағалы бері
Анау 2007 жылы, 2008 жылдан алатын болсақ, Англияда 33 мемлекет қатысқан фестиваль өтті. Бірінші сол жерде Қазақстанның атынан осы жеті қазыналықтар және де басқа да қазақстандық бауырлар барып, Қазақтың көк туын, Қазақстанның көк туын желбіретіп, көшбасшы болып жаңа ұлттық парад дейді ғой, жаңа ұлттық парадымызды жаңағыдай бастап, бүкіл дүниені таңғалдырып қайтты. Одан кейін Венгрияға барып бізді арнайы жаңағыдай осы венгр елшілігі, венгрлік бауырлар бізбен тікелей байланысты. Сол кісілердің шақыруымен барған кезде біз құрмет азаматы деген атаққа ие болып қайттық. Өзіміз атақты Шора, Вәли Шора бабаның ұрпағымыз, әкеміз Байетбай Исабеков. Москваны қорғаған Бауыржан Момышұлының сарбазы, соғыстан мүгедек боп келген, өмір бойы таз ұстады, бүркіт ұстау арманы еді. Біз сол арманын іске асырып, алдымен жаңа көп қиыншылықтар болды, содан ең үлкен жемісіміз жаңағы 33 елдің алдында Англияда ұлттар шеруін бастап, Қазақстанның туын желбіретіп, гимнін ойнатып қайттық. Ең үлкен жемісіміз сол. Түсірілім тобымыз Сөгеті өңірінде өткізілейін деп жатқан республикалық бүркітшілер сайысына дөп келіпті. Әбен Тоқтасынұлы мен Сейтжан Байжүнісұлы атты саңлақ бүркітшілердің құрметіне ұйымдастырылған дәстүрлі құсбегілер бәсекесі жыл сайын үздіксіз өткізіліп тұрады екен. Алтай мен Атыраудың арасындағы ағайын осынау жарысқа қыран құстарын сайлап, Илан тауының бөктеріне жиналады екен. Бүркітшілер сайысына Алматы, Шығыс Қазақстан, Атырау, Жамбыл, Қызылорда, Павлодар облыстарынан және Астана қаласынан 40-тан аса бүркітші келді. Жарыс салтанатты түрде ашылып, ұлттық спорт түрлері қауымдастығының Қыран Федерациясының мүшелері келіп қатысты. Жылда, білесіздер, осы жерде бас қосып, былтырда осы жерде бас қосқан болатынбыз. Былтырда мен келген болатынмын осы жерге. Енді міне сол дәстүрлі жарыс бүгін тағы да салтанат құрып осында туын көтеріп отыр. Сіздердің барлығыңызға қош келдіңіздер деп айтамын. Қатысушылардың көпшілігі жастар, солардың ішінде ең кішісі 12 жасар Дулат есімді жас бүркітші. Дулаттың бұл өнер түріне деген құштарлығы ерекше. Мен бұл бүркітпен айналысқаныма 2 жыл болды. 2 бүркіт жарысына қатыстым, біреуі Есікте болды, екіншісі осы жақта болды. Елімізде құсбегілік тек саятшылық өнер ретінде емес, салауатты өмір салтының негізі ретінде де қалыптасып келеді. Бүгінде оның арнайы ережесі жасалып, жарыстардың күнтізбелік жоспары бекітілген. Бүгінде мынау Еңбекші Қазақ ауданы Нұра ауылында өтіп жатқан жарысқа еліміздің 8 облысынан 41 бүркітші қатысып отыр. Мұнда 6 кезең бойынша бүркітшілер сайысқа түседі. Жарыс 2 күнге созылды. Алғашқы күнде бүркітшілер қолға шақыру, шырғаға салу кезеңдері бойынша бәсекеге түсті. Ал екінші күнде қырандар қоян мен түлкіге салынды. Жарыс барысында бабы дұрыс келмеген кейбір құстар нысанасын қапыда жіберіп алып жатты. Ал жақсы дайындықпен келген мұзбалақтар қоянды тырп еткізбей ұстаса, 40 айлалы түлкінің құтылып кетуіне мүмкіндік туғызбады. Жарыс соңында Алматы облысының бүркітшісі Сейтжан Аянның ақжелкені үздік шығып, бас жүлдені иеленді. Жақсылықта жалуға, қуанышта кездесуге жазсын. Тәуелсіздігіміздің тұғыры биік болғай. Бүркітшілік өнердің қыр-сырын ұғына келе, бұл ұлттық құндылығымыздың пайдасы ұлан асыр екенін байқадық. Дархан даланың төсін мекен еткен бабаларымыздың қыран құсты жолдас етуінде үлкен мән жатыр. Табиғатымызға етене жақын бұл төл өнеріміз келешекте еліміздің әлемге танымалдығын арттырып, туризм саласын дамытуға да үлкен үлес қосатына әбден мүмкін. Қыран текті құс, сондықтан да ол қазақтың көк туында символ ретінде бейнеленген. Еліміздің болашағы жастардың бойына қыранның тектілігін, қайтпас қайсарлығын, биіктігін дарытамыз десек, атадан қалған құсбегілікті, саяткерлікті барынша насихаттауымыз қажет. Ұлттық өнердің мәртебесі әрдайым биіктей берсін.